Армысыздар. Арнада облыстың ашық тақпарытарынан хабар беретін Түркістан Ньюс. Студияда Арайлы Мәдіхан қызы. Жол, ауысу, көгілдір отын. Бұл салаға қасты айтылатын арызбен көтерілетін мәселе көп болған. Бүгінде жүргізілген жұмыстар мен жоспарлардың нәтижесі жоқ емес. Осылай деген Төлеби аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылыға және автомобиль жолдары бөлімінің басшысы жыл басынан бері атқарылған іске тоқталды. Сондай-ақ алдағанды жобалар бар. Осы және өзге де сұрақтардың жауабы алдағы сюжетте. Ағымдағы жөндеу жұмыстары. Ауызсу бізде жалпы 55 елді мекеннің 54-ті қамтылып қойған. Енді бір елді мекен бар, бізде жаңа күш елді мекені. Оның құрылысы былтыр жылы басталған, биылға қазір нақты бітіп отыр жұмыстары. Енді бұл жерде бір мәселе болып тұр. Жаңағы тұрғындардың сұранысына сәйкес біз мердігер өзінің есебінен скважина қазып беріп отыр. Сол скважинаны біз енді қазір қазып дайын тұр. Енді оның электр жүйесіне қосу үшін қазір техникалық шарттарын алып жатырмыз. Соны алғаннан кейін насостарын салып, оны іске қосамыз. Сонымен бізде жалпы 100%-ға орталықтан сумен қамтылатын болады. Керегетас елді мекеніндегі ауыз су құбырының құрылысы 2021 жылы басталған. 2023 жылы пайдалануға берілді ол. Бірақ дегенмен 2023 жылы күз айларында болғандықтан халықты біз абоненттіктерге қосылып үлгермеді. Өйткені абоненттікке қосылу өз халықтың өзінің тарапынан жүргізілу керек. Бірақ дегенмен біз мекеме ретінде біз өзімізге қарасты Леңгір су тарапынан да мердігерлерде тарапынан осы тұрғындарға жәрдем береміз деген сондай бір жалпылама хаттамаға келген болатынбыз. Енді рас, ол анау былтырғы жылы судың бәрін қабылдау кезінде барлығы толық сумен қамтылып тұрған. Бірақ енді осы көктем айында барған кезде ол жерде жаңағы бактерицидтен шығатын жердегі құбырларда сәл кішкене нелер болған, жаңағы кемшіліктер болғанда, кемшіліктер емес, несі тұрып қалғанда, топырақтар тұрып қалған, сондай жағдайлар болды. Оны тазалатқызып, мына ауылдың тұрғындарының өтінішіне сәйкес біз диаметрлерін үлкейттік. Ол жерде резервуардан шыққан құбыр 100-дік құбыр, содан келіп бактерицидте арада 60-дік құбыр жалғанған. Ол негізі жобаға сәйкес істелген, бірақ дегенмен тұрғындар сол 100-дік құбырмен тікелей соны жалғап беруді сұранған болатын. Осы шілде айының басында біз барып оны жөндеп бердік. Қазір кезде судың бәрі толық көшелерге шығып тұр. Енді анау шөтшіктер болады, су есептегіш құралдарындағы фильтрлерінде тұрып қалған топырақтарды тазалау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол енді бәрінде емес, бірнеше үйлерде болған, олардың бәрін қазір реттеп мердігер тарапынан қалпына келтіріліп жатыр. Көксейек елді мекендері, бізде ауданымыздағы 12 елді мекен, Қаратөбе ауыл округінде Төңкеріс елді мекенінен топтастырылған құбырдан шіледі. Ол жерде жалпы 5000-ға жуық абонент, 25000-ға жуық халық сол судан қамтамасыз етіледі. Бұл жерде негізгі мәселе Бақырауық бұлағы бар. Сол Бақырауық бұлағына жалғасақ бізде су толық қамтамасыз етілетін болады. Бірақ енді бұны қазір біз Бақырауық бұлағына жалғау үшін оны арнайы ақсу жабағылы қорығы бар, сол жерден өту керек. Оған бірақ қазір заңдылықтарға өзгерістер енгізбесе оған рұқсат бермей жатыр. Енді біз оны өткен маусым айында облыстық депутаттар келген, осы мәселе көтерілген екен халық тарапынан, сөйтіп облыстық депутаттар келіп, сол халықтың тұрғындарымен де кездесті. Біз ол бұның алдында да көтеріліп жүрген мәселе болатын, сөйтіп басына барып, сол жерден қазір кезде нақты бір тоқтамға келдік, скважина қазу мәселесі. Ол Төңкеріс елді мекенінде скважина, разведочный скважиналар қазылған. Ол бар, қазір кезде оны жұмыс жасап тұр. Соны енді біз қазір сметасын жасатқызып 74 миллионға облыстық энергетика басқармасына қаржыландыруға ұсындық. Осы шілде айында өтетін сессияда олар мақұлдап береміз деп уәде беріп отыр. Сол берілетін болса, ол су, сапалы сумен қамтылатын болады.
екі ол жерде екі ұңғыма қазу жоспарланған. Екі ұңғыма қазып, төңкерістегі 1200-дік резервуар бар, сол резервуарға суды тарту арқылы топтастырылған суға қосамыз деген сондай жоспар бар алдыда. Төлеби ауданы 100% көгілдір отынмен қамтылған елді мекендер қатарына кіреді. Дегенмен елді мекендерге газ құбыры тартылғанмен ауылдағы ағайынның табиғи газды қолдануға деген құлшынысы бәсең. Бөлім басшысының айтуынша газды жеке тұрғын үйге кіргізу құны 85 мың теңге болып бекітілген. Сонымен қатар түнгі жарықшаммен қамту жұмыстарында да айтарлықтай жоспарлар орындалған. Сонымен қатар бізде жалпы ауданымызда қазір былтырғы жылдан өтпелі 8 электр жүйелерінің құрылысы жүріп жатыр. Ол электр құрылыстарының ішінде бүгінге 4-еуі іске қосылып қойды. Сонымен қатар оған жалпы ол мақсатқа 791 миллион теңге қаржы қаралған. Қазір сонымен қатар олардың біз қазіргі таңда электр жүйелерін бәрін уже іске қостық. Енді освещениелер бар. Олардың бірге түнгі жарықтармен бірге қамтылған, соны қазір техникалық шарт алып, оны қосу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Газ саласына келетін болсақ, ауданымызда былтырғы жылы толық 55 елді мекеннің бәрі газбен қамтылды, орталықтандырған газ құбырымен қамтылды. Соңғы қамтылғанды мынау қасқасу елді мекендегі 4 елді мекен болатын. 2,5 миллиард теңгеден астам қаржы, мұның 900 миллионы өткен жылы Төлеби ауданының орталығы Ленгір қаласына кәріз құбырларын тарту жұмыстары жүргізілген. Ағымдағы жылы бюджеттен қалған қаржы аударылса, қалдық суларды реттейтін орынның жұмыстарын аяқтау жоспарда, дейді бөлім басшысы. 2021 жылы мердігер мекеме ұтып алып, қазіргі кезде құрылыс жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бұл біздің Ленгір қаласы Алатау мөлтек ауданы дейді, соның аяқ жағында, бірақ негізі 1 мамыр елді мекеніне қарасты жер болатын, ауданның арнайы жер қорына алынып, 40 гектар жерге қазіргі кезде кәріз тазалау имаратының құрылысы жүргізіліп жатыр. Бұл имараттың құрылысы қазір 2023 жылға дейін жалпы 900 миллионға дейін қаржы қаралған, бірақ қазіргі кезде республикалық бюджет есебінен тағы да қосымша 1 миллиард 502 миллион теңгесі қаралу қажет. Бірақ бүгінге ол қаржыны әлі берген жоқ. Біз сұраныстардың бәрін бергенбіз. Ол республика тарапынан келетін болғаннан кейін осы шілде айында өтетін нақтылауда қарап береміз деген уәждері бар. Бірақ әлі нақты шешім келген жоқ. Егер келсе, ары қарай жұмыстар жалғасады. Бірақ қазір мердігер тарапынан өзінің тиісті жұмыстарын жасап жатыр кәріз тазалау имаратын. Оған жалпы бізде ауданымызда болған 17 мыңға жуық 3,5 мың кубтық кәріз тазалау имараты көлемі жағынан. Жалпы 17 мың абонент дейме іске қосылады оған. Мүмкіндігі бар, мүмкіндігі. Қазір кезде оған қосылып тұрған жоқ. Қазір бізде жұмыс жасап тұрған 3 косымыз бар, кос 1, кос 2, кос 3 деген сол костарды ғана қамтылып отыр. Ол бізде мына 1-ші микрорайон мөлтек ауданындағы домдар бар. Ол домдар қосылған, сол 1-ші микрорайондағы нөмір 3-ші кәріз тазалау имараты бар. Соған іске қосылған. 1 мен 2-ге мекемелер қосылған ғой. Тұрғын үйлер енді шын айтқанда тұрғын үйлер бұлай қосылмаған кәріз жүйелеріне. Жеке тұрғын үйлер. Олар өйткені себебі көп жер үйлерде басынан ол қымбат болатын болады екен, септик жүйесіне көшіп, септик жүйесінде отыр. Тиісті мекемелер, мектептер, балабақшалардың бәрі ол кәріз жүйелеріне қосылған. Төлеби ауданының тұрғындарына жалпы бізде енді барлық салада кезең-кезеңмен жұмыстар атқарылып жатыр. Жолы бар, суы бар, газы бар деген сияқты, ол енді үкімет тарапынан да бұл жүйелердің бәрі реттелген. Сондықтан аудан тұрғындарына тек қана осы шынайы ақпараттарға сеніп, одан кейін тағы егер жасалу керек жұмыстар болатын болса, тұрақты түрде хабарласып, жаңағы ұсыныстарын айтып, ары қарай жұмыс жасауға біз әрдайым дайынбыз деп.
Ауылды елді мекендердің әлеуетін арттырып, тұрғындардың өмір сүру сапасын жақсарту бұл президент тапсырмасы. Осының негізіндегі жұмыстардың нәтижесін көрсету негізінде алдағы уақытта атқарылар жұмыстар жетерлік. Мақсат Тоқсанбай, Дулат Ергешбай, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.